бас прокуратураның арнайы прокурорлары ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының бұрынғы бірінші орынбасары самат әбішке қатысты қаңтар оқиға кезінде билік лауазымдық өкілеттерді асыра пайдалану фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру жүруде тергеу құпия құжаттаманың едәуір көлемін зерделеумен байланысты қазақстан республикасы қылмыстық процессуалдық кодексінің екі бабына сәйкес тергеу мүддесінде сотқа дейінгі тергеп тексерудің өзара өзге де деректері жария етуге жатпай деп хабарлайды бас прокуратура сонымен қатар қадағалау ведомствосы конституция нормаларына сәйкес заң мен сот алдында бәрі тең екенін атап өтті тергеу қорытындысы бойынша заңды іс үш жүргізу шешімі қабылданатын болады